Жастары жер жыртып, дәнек кісі. Егін орып, бидай бастырғысы келмейді. Ауыл шаруашылығы саласы кадр тапшылығын сезініп отыр. Кезінде Қазақтан шыққан тұңғыш тракторшы қызымен мақтанған ел бүгінде механизатор таппай қиналып отыр. Мәселенің мән-жайын тілшіміз анықтап көрген еді. Сюжетті көрейік. Көктемгі егіс науқанымен күзгі жиын терім кезінде ауыл шаруашылығы саласында ұлы сүргін басталады. Жерге дән сеуіп, қамбаға астық құяр кезде сауын айтылып, жан-жақтан механизатор шақырыла бастайды. Алайда сонау жылдардағы мәртебелі мамандық иелері табылмай, діңкені құртады. Себебі бүгінгі буын механизатор болуға ұмтылмайды. Қазіргі жастарымыздың бәрі қалаға ұмтылады ғой. Оқып, оқығаннан кейін өзінің мамандығы бойынша қалаға ұмтылады. Ауылда ондай мамандықтар жоқ, шын айтқан кезде. Көптері мына техникаға отырғысы келмейді жас балдардың бәрі. Бұл жердің қызығы бар, өзінің қызығымен шыжығы дейді ғой. Таза ауада, далада жұмыс істеген ең керемет нәрсе ғой. Осы жерде жұмыс істегенбіз, 10 жыл болды ғой істеп жатқанымызға осы жерде. Осы техникада, ауыр, ең үлкен техника осы. Жұмыс қалай, ауыр емес па, қандай? Енді жұмыстың жеңілі жоқ қой. Жеңіл жолмен нан келмейді. Осыны маңдайтермен табамыз өсіп жұмыс істеп. Айта кетейік, аймақта ауыл шаруашылығында кадр тапшы деп қол қусырып отырған шаруа жоқ. Тірлікке қатысы бардың бәрі күн түн демей жер жыртып дән себумен әлек. Осы орайда егіске қажетті техниканы уақытылы жаңартып отыру да тірліктің алға жылдам жылжуына өз септігін тигізіп отырғанға ұқсайды. Жер айдайтын колесіне дейді, жондыр дейді, содан 12 үштігі бар. 12 үштігін лизингке алғанбыз. Ал енді өзімізде былайша сатып алынған 6 бар тағы. Бізде общий 18 үштік жондыр дәу тракторларымыз бар. Сосын кейін 15 комбайн ағамыз лизингке. Қазіргі финансының қаржыландыруымен 15 мақта теретін комбайнымыз бар. Енді оның бәрі былайша айтқан кезде біздің 723 гектарға ол трактор көп қой деп ойлайтын шығарсыздар. Бірақ енді бізде 7000 гектар жерде майда шаруашылықтар бар. Бізбен договорға отырады. Контракты отырады. Біз олардың жерін игеріп, олардың жерін теріп береміз. Қазіргі таңда егін егіп, өнім алам деген жанға мемлекет жан-жақты қолдау көрсетеді. Қаржылық ресурстардан бөлек, шаруалардың машина трактор паркын жаңалауға жәрдемдеседі. Ал агроөнеркәсіпке қажетті ауыл шаруашылық техникасына қол жеткізуді Қазагроқаржы акционерлік қоғамы лизинг пен несиелендіру құралдары бойынша жүзеге асырып жатыр. Ал өтінішті үйден шықпай-ақ Қазагроқаржы мобильді қосымшасы арқылы беруге болады. Техника алатын қаражаты бәрінде бола бермейді. Олар лизинг арқылы келіп осы 10 жылға бөліп төлеу мүмкіншілігі бар. Одан бөлек оған мемлекет субсидия беріледі. Анау пайыздық мөлшерлемені де субсидия алады. Фермерлер 6%-мен осы алған техниканы өтеп жауып отырады. Негізі осы ауыл шаруашылыққа байланысты бүкіл техниканы қарастырып, шаруашылық қожалықтарға лизинг арқылы беріп отырамыз. Фермерлер алыстан келмей, мобильдік қосымша арқылы өтініштерінде бере берсе болады. Жалпы биыл Түркістан облысында ауыл шаруашылығы дақылдары өткен жылдан 3-4 мың гектарға артып, 900 мың гектарға жуық аумаққа орналастырылуда. Басымдық масақты, мал азығына жарайтын бақша, көкөніс дақылдарына беріліп отыр. Әртараптандыруға байланысты мақта мен майлы дақылдар алқап азайып, сәйкесінше 75 мың гектарға егілмек. Ақтариға Мұхаддас, Душан Аяған, Қыдыр Өтеш, Түркістан 24.